Қайырлы күн достар. Бүгін беляши рецептімен бөлісетін боламын. Жүз 50 мл жылы суға 150 мл жылы сүт құйып, ыдысқа құямыз. Оған 1 шай қасық тұз, 1 шай қасық қант, 1 жұмыртқа, 5 грамм дрожжи, 50 мл өсімдік майын қосып араластырамыз. 600 грамм ұнды електен өткізіп, қосып қамыр басамыз. Бетін жауып көтерілгенше жылы жерге қоямыз. 350 грамм сиыр етінен фарш, оған 200 грамм уақ етіп туралған пияз, дәміне қарай тұз бен бұрыш, 2 ас қасық салқын су қосып жақсылап араластырамыз. 1 сағат 15 минутта менің қамырым көтерілді. Оны өзіңізге ыңғайлы бөлшектерге бөліп, шар тәрізді етіп домалатамыз. Жұқа етіп илеп, ортасына начинканы салып жабамыз. Әбден қызып тұрған майға беляшиімізді төмен қаратып саламыз. Оған кейін отты жайға қоямыз. Жай отта пісіреміз. Алдымен бір жағын толықтай пісіріп аламыз. Келесі жағын пісіреміз. Көріп тұрғандай ортасы толықтай пісіп шықты. Рецепті ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, каналыма жазылыңыз.